Абай өз заманынан анағұрлым биік тұрған ақын еді дейді Ғабит Мүсірепов. Армардақты ағайын, бағдарламаның бүгінгі кейіпкері филолог, ұстаз Айзат Қомпыш. Қош келдіңіз студиямызға. Бүгін Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Ақыл ойдың дариясы ұлы Абай бабамыздың 18-ші қара сөзіне тоқталмақ. Енді жалпы бұл қара сөзінде Абай көпшілікке, халыққа не айтқысы келді? Бұл 18-ші қара сөзіндегі көтерілген басты мәселе ол кербездік. Енді кербездік адам бойындағы ұнамсыз қасиеттердің бірі. Кербездікті Абай ата екі түрлі қылықпен түсіндіреді. Оның біріншісі жаңағы сыртқы пішінін түзету. Бұл мәселе қазіргі қоғамда да болып жатқан мәселе. Өйткені жаңағы өзінің сыртқы келбетін түзеу арқылы, сән қойлығын көрсету арқылы жаңағы қоғамдағы бір келеңсіз қылықтардың бірі деп мен ойлаймын. Сонымен бірге екінші мәселе жаңағы өзін өзгеге ерекше болып көрсету үшін жаңағы байлық пен сыйлы болу, өзіндегі киім мен жаңағы аты деп отырмыз, бұның барлығы байлыққа жатады ғой. Міне, байлық пен өзінің қоршаған ортасында жаңағы елеулі болу, ескерілу деген мағынаны көздеп отыр. Жалпы Абай атамыздың қай шығармасын алсақ та адамның бойындағы келеңсіз қылықтармен бірге жақсы қылықтарды да, мінез құлықтарды атап айтып отырады. Бұл бүгінгі жас ұрпақтың бойына жақсы мінездерді қалыптастыруға жалпы тәрбиенің басты құралы ретінде Абай шығармаларын біз мектепте танып біліп отырамыз. Соның бір айғағы деп айтуға болады. Енді жалпы басынан бастап бұл өлең қара сөзге тоқталатын болсақ, Абай ата біздің айтқаны адам баласына не керек дейді. Жаңағы сыпай киіну, таза киіну дегенді жаңағы осы қара сөзінде басында кіріспе ретінде айтып кетті ғой жаңа. Енді одан кейін жалпы адам баласы байлық пен материалдық құндылық пен, яғни байлық пен өзгеден ерекшелене алмайды дейді. Адам баласы ақылымен, қылымен, жақсы мінезімен, ар ұятымен ерекшеленеді. Басқа нәрседен озмау дегеннің барлығы ақымақ адамның ісі дейді. Жалпы кербез адам дегеннің өзі бұл надан санасыз адамға тән қасиет деп ойлаймын. Енді тек қана бұл қасиетті осы 18-ші қара сөзінде ғана Абай атамыз айтып қоймайды. Сонымен бірге жаңағы әсемпаз болма әрнеге деген өлеңде де айтылады ғой. Бұл жерде әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан дейді. Бұл жердегі әсемпаздық, сән қойлықты жаңағы айтып кетуге болады. Ал сонымен бірге өлеңнің, бұл өлеңнің соңында да айтады: өзіңде бар мен көзгеріп артылам деме өзгеден дейді. Жаңағы енді бұл өлеңмен 18-ші қара сөздің үндестігіне келетін болсақ, ұқсастығына жаңағы алып қарайтын болсақ, 18-ші қара сөзінде кербез адамның екінші қылығы дегенде айтады ғой жаңағы өзіңнен ілгерілерге елеулі болып дейді. Бұл жерде өзінен жаңағы үлкен адамды айтып отырған жоқ, өзінен ілгерілер деп отырғаны кім? Бұл жерде мысалы әлеуметтік жағынан алатын болсақ, өзінен әлеуметтік жағынан жоғары адам, соған елеулі болып көріну деген мағынаны білдіріп отыр. Келесі екіншіде өзі қатардағының ішін күйдіріп дейді. Яғни өзімен әлеуметтік жағынан болсын жаңағы сәйкес адам, соның қызғанышын тудыру. Ол әгі әсемпаз болма әрнеге деген өлеңде де айтады ғой. Өзіңде бар мен көзіп көріп артылам деген өзгеден дейді. Артылам деме өзгеден дейді. Міне сонда қарап отырсаңыз жаңағы өзімен теңдес адамнан жаңағы өзгеше көріну, яғни бақталастық дегенде бұл жаңағы кербездікке жататын бір мінез қылғау деп мен ойлаймын осы жерде. Келесі жаңағы өзіңнен кейінгілерге дейді жаңағы осылардың атындай ат мінсем, осылардай киінсем
деп оның өзін қызығушылығын жаңағы тудырып отыр. Бірақ ол қызығушылық мендей болсын деген мақсатта емес, менің мақтас екен деген даңғойлық мінез ба деп ойлаймын. Енді Абай атаның жалпы өлеңдері болсын, қара сөздері болсын, шығармаларының бірі оққаннан адам түсіне қоймайды, ол бірнеше қайталап оқу керек. Абайды айтады ғой, қазақтың Абай шығармалары қазақтың жалпы халықтың қоғамның бойтұмарына айналуы керек дейді. Міне сондықтан біз енді мектеп оқушыларына ғылым білім тақырыбындағы тәрбиелік мәндегі өлең жырларын жаңағы бағдарламаға сай үйретіп жатамыз. Сонымен бірге Абайтану курсы бар жоғары курстарда, сонда да аталып өтіледі. Дегенмен де ұлы Мұхтар Әуезов айтады, мен Абай жолы романын жазу үшін дейді, Абай дария, сол дариядан шөміш деген ғана қалқып алдым дейді. Ал ол, сол Абайды дүниежүзіне таныту арқылы жаңағы қазақ деген халықты танытты Әуезовтің жаңағы Абай жолы романы арқылы таныған болса, міне сол романды жазу үшін Абайдай дариядан шөміш деген ғана қалқып ұлы жазушымыз қалқып алған болса, біздің бүгінгі таңда білеріміз тамшыдай ғана деген сөз ғой. Тамшыдай да деуге болады, болмайды. Біздің мақсатымыз иненің жасуындай болса да, Абайдың сөзін, Абайдың мұрасын, Абайдың тағылымын жас ұрпақтың санасына аз да болса жеткізе берсек, біз бүгін мақсатымызға жеттік деп ойлаймыз. Бірақ енді Абайды кереметтей оқып жатыр деп айта алмаймыз. Бірақ біз соған бағдар берушіміз, соған жетелеушіміз. Әйтпесе жас ұрпақтың санасына біз құйып жатырмыз деп Абай туралы қаншама білетінімізді біз айта берсек те, ол аздық етеді. Оны жас ұрпақ өз санасымен қабылдау керек. Міне сондықтан қоғамдағы жаңағы кербездік сияқты басқа да көрсе қызарлық, атақ құмарлық, даңқ құмарлық, жасандылық, міне осындай қылықтан жас ұрпақты сақтандыру үшін біз Абай мұрасын, Абай шығармашылығын оқуымыз керек десе, оқуымыз қажет. Енді қараңызшы, жалпы осы 18-ші қара сөзі бұл осы 21-ші ғасырдың адамдарына арнай жазылған секілді көрінеді маған. Себебі ол заманнан қарағанда, енді ол заманда біз өмір сүрмедік қой, дегенмен ол заманнан қарағанда қазір дәл осы Абай айтқан жаңағы көрсе қызарлық, кербездік, қызғаншақтық, көреалмаушылық деген сияқты қасиеттер қазіргі қоғамда көп секілді. Әрине қазіргі қоғамның жаңағы басты мәселесі деп айтуға да болады. Қазір біздің жастарымыз жалпы уақытын құр өткізуге, енді интернеттің ғаламтордың алдында отырып жатыр деп айтамыз ғой. Бірақ сол ғаламтордың өзін осындай өзіне қажетті көркем шығармаларды, жаңағы ұлы ғұламаларымыздың сөздерін, Абай атаның өзінің айтып кететін сөз бар ғой, естілердің сөзін ескере жүрген адамның өзі де есті болады деп. Сонда ескере жүрсе нұр үстіне нұр болар еді. Бірақ оның барлығын біз қоғамға, жаңағы қоғамның қателігі деп айта беруге болмайды бүгінгі күні. Мысалы жаңа кербездіктің өзі сырт пішінін өзгерту дейді ғой. Бұның өзі жаңағы уақыты бар адамның ісі деп айтуға болады. Енді қарайық, бай шетелдерді, енді елдерді алатын болсақ, менің ойымша, енді мен бұл өзімнің көзқарасым, өзімнің пікірім, кербез деген ұғым жоқ сияқты. Оларға киімді талғаммен кию. Жаңағы Абай атамыздың айтқанындай, жаңағы таза, ұқыпты, сыпайы киіну, өз бойына үлесімді киіну деген ғана ұғым бар сияқты. Енді бізде де жоқ деп айтпаймыз. Дегенмен де қазір сырт келбетін жаңағы түзету, қолдан түзету бізде де бар ғой. Оның өзі бір енді айлан ғылым деп айтуға болады. Қарайтын болсақ, даңғойлыққа келе ме деп ойлаймын бұның. Жаңағы тамағы тоқтық, еңбегі жоқтық, аздырар адам баласы дегеннің бір көрінісі осы кербездікке алып келіп жатыр ма деген ой.
Да, апай, сізге рахмет. Бүгін біздің студиямызға келіп, осы Абайдың шығармаларын талдауда өз пікіріңізді бөлісіп, ойыңызды бөлісіп, оны жаңаға көпшілікке насихаттауда қосқан үлесіңіз үшін алғыс айтамыз. Өзіңіз енді ұстазсыз ғой. Осы Абайды жас ұрпаққа танытуда еңбек ете бересіз деген сенімдеміз. Аман болыңыз әрдайым. Сіздерге де шығармашылық табыс тілеймін. Жақсы, рахмет, аман болыңыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.